Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Қазақ әдебиетінен алғашқы телесабағымызды тарихтың шертіп пернесі бөлімі, соның ішіндегі Сәкен Сейфуллиннің сыр сандық өлеңімен бастағалы отырмыз. Ендеше бүгінгі сабағымызда өлеңнің мазмұнымен танысып, шығармада көтерілген мәселелерді өмірмен байланыстырып, ұлттық мүдде тұрғысынан ашуды меңгересіз. Сонымен қатар автор бейнесінің шығарма идеясымен байланысын анықтауды үйренесіз. Сыршыл ақын Сәкенмен сырласу үшін ақын туралы бейнебаянға назар аударайық. Әдебиет зерттеушісі, ақын, жазушы, драматург Сәкен Сейфуллин 1894 жылы 15 қазанда Қарағанды облысы Жаңарқа ауданында туған. Әуелі ауыл молдасынан хаттаныған Сәкен 12 жасында орыс қазақ мектебіне түсіп 2 жылдай оқиды. Одан соң Ақмоладағы Приходская школада 2 жыл оқып, кейін 3 сыныптық училищеде білім алады. 1916 жылға дейін Омбыдағы оқытушылар семинариясында 3 жыл оқиды. Осында студенттердің бірлік атты үйірмесінің жұмысына белсене қатысады. Еңбек жолын Ақмола уезіндегі Сілеті Бұғылы ауылының мектеп мұғалімдігінен бастаған Сәкен, патша үкіметі құлағаннан кейін Ақмолада ұйымдасқан совдептің оқу ағарту комиссары және президиумының мүшесі болып сайланады. Тіршілік атты уездік газет шығаруға қатысады. Сәкен атаман Анненковтың азап вагонында 47 күн ажалмен арпалысып, 1919 жылғы 3 сәуірде Колчактың омбыдағы түрмесінен қашып шығады. 1922 жылы Қазақстан комиссарлар советінің төрағасы болып сайланады. Сол жылдан бастап 3 жыл Еңбекші Қазақ газетінің редактор қызметін атқарады. Сәкен Қазақстан жазушылар одағында Әдебиет майданы журналының редакцияларында басшылық қызметтерде болады және Қазақтың Абай атындағы педагогикалық институтында ұстаздық етеді. Ақын 1937 жылы халық жау есебінде тұтқындалып, 1938 жылы 25-ші ақпанда атылады. Оқушылар, бейнебаяннан өздеріңізге қажетті ақпараттарды алды деп ойлаймын. Дегенмен, Сәкен Сейфуллин туралы ерекше ақпараттарды білген жөн болар. Қазақстанда ұлт өкілдерін ұлтшылдар деп айыптап жатқан кезде алғаш рет наразылық білдірген Сәкен Сейфуллин. Оған 1923 жылы Ярославскийге жазған хаты дәлел болады. Сәкен үкімет басшысы қызметін атқарып жүрген кезде қазақ тілін мемлекеттік тіл етіп жариялауды, іс қағаздарын қазақ тілінде жүргізілуін, сонымен қатар кітаптар, газет журналдардың қазақ тілінде басылымы көбейіп шығарылу мәселесін көтерді. Ең бастысы, қырғыз деп келген ұлттың қазақ екенін дәлелдеп шыққан да Сәкен. Сұңқар ақын, толағай жазушы, ұлтын сүйген қоғам қайраткері туралы тереңірек тану үшін ақынның сыр сандық өлеңімен тансайық. Шыр қайналар шіркін тауық, жемің болса қолыңда. Қайдағысы сені тауып, топырлайды жолыңда. Досыңмын деп ант береді, жем іздеген жанама. Жем таусылса жалт береді, сенерлік дос санама. Нағыз достар бірақ қалып, шыңдап берік сүйіскен. Бір-біріне сыр ақтарып, сыр түйінін түйіскен. Әр адамның ішкі сыры берік қойма сақталған, сол қойманың бір түкпірін достың досы ақтарған. Кейде ашуға сол түкпірді іздейді жан жақынын, шертеді жан сырлы жырды сырлас жанын шақырып. Тыныс керек кейде жанға, кейде жанға ән керек, күй шертуге анда санда сырлас арлық жан керек. Ішкі сырды мысал етіп, біраз ғана жырлайын. Сурет теуге тауға кетіп, сурет деп сырлайын. Сарарқаның бір тауы бар, бір тауы бар сымбатты. Сол таудан сен сыр тауып ал, сыр тауып ал қымбаттым. Қалың зенгер, құзды шаттар, құзды шаттар қалың ну, сарқырайды мұз бұлақтар, мұз бұлақтар уда шу. Нуда бір шың тіптік сұңғақ, тіптік сұңғақ бір бейік.
шын суретті бейне жымбақ, тұрғандай көп сыр жиып. Шындайналған құзды шаттар аққан су, сылдырлайды мұзбұлақтар уда шу. Сөзім мысал, достым тыңда, тыңда достым ойда бал. Түрлі сыр бар сол бір шыңда қойма бар. Қойма шыңның нақ басында қақпасы. Алтын жазу қақпасында, қақпаның тас тақтасы. Сол қоймада қымбат жасау сақталған. Текшелеген сымдап жасап қақталған. Бір сандық бар емес түрде көрнекті. Бір түкпірде беті перде өрнекті. Бір сандық бар ол сандықта бір сандық. Сырдың кілті қол сандықта сыр сандық. Сандық іші қызыл жасыл, жасыл жібек перделі. Толған қымбат сақтау насыл, асыл сым бар пернелі. Сұлу жанды сұлу сүйген сыршылым. Жібек талдап түйін түйген, түйін түйген түршілім. Сыр сандықты ашып қара сырласым. Сым пернені басып қара жырласын. Сұлу сымда перне өні жыр айтар. Көңіл ашар тербе өні сыр айтар. Шыққан біз дос шыңға талай, талай сырды ойланып. Ақтар арлық алтын сарай қойманы. Я оқушылар, өлеңнің мазмұны түсінікті болса, экрандағы кестені негізге ала отырып, өлеңнен шынайы дос пен жанама дос бейнесін анықтаңыздар. Тапсырманы орындап болсаңыздар, экрандағы жауапқа назар аударыңыздар. Ақын шынайы досты, бір қалыпты, сыр сақтайды, ішкі сыры берік қойма, нолы шатқал, алтын сарай, сұңғақ тікшің, жұмбақ бейне, қымбат жасау, мөлдір су, сыр сандық, жасыл жібек перде, пернелі асылсым, сұлу жанды деген епитеттерге толы сөздермен суреттейді. Ал жанама досты, жемің болса шырқайналар, жем таусылса жалт береді, досыңмын деп ант береді, сенімсіз деген сөздермен суреттейді. Осылайша Сәкен Сейфуллиннің адал достың дауға өте сын көзбен қарайтынын байқадық. Шығармадағы көтерілген мәселені тереңірек түсіну үшін ең бірінші ұлттық мүдде туралы еске түсіріп алсақ. Ұлттық мүдде қоғамдық өмірдің барлық саласындағы әлеуметтік саяси қажеттіліктерді көрсететін елдің ұлттық мемлекеттік мүдделері. Ендеше келесі тапсырма балалар, шығармада көтерілген мәселені ұлттық мүдде тұрғысынан қарап, қазіргі өмір мен байланысына пікіріңізді білдіріңіздер. Жауаптарыңыз дайын болса, экрандағы нұсқаға назар аударыңыздар. Сәкен Сейфуллин сыр сандық өлеңі 1926 жылы көңілкей лирикасына жазылған шығарма. Ақын адамның сыр сандығы ішкі құпиясы туралы сыр шертеді. Алғашында ақын өлеңін досқа жазылған хат деп атаған. Өлеңнің шығу тарихы туралы филология ғылымының докторы Сайдыл Талжанов Сәкен туралы естеліктерінде 1923 жылы Қызылжар қаласында ақын өмірінде болған оқиға мен байланыстырады. Халық комиссары қызметін атқарған Сәкенді досы Шәріпжан Тотаев қошемет пен вокзалдан күтіп алады. Ал кейін қызметтен босап қалғанда Сәкеннің шақыртқанына да келмепті. Сонда көңілі қалған Сәкен ақын, «Дос сымағым ұлық болсам ғана шыр қайналар соқыр тауық болғаныма» деп
ой түйген екен. Әрине, ақын адал достықты басты мәселе етіп алып, амал дос пен адал достың аражығын ашады. Дегенмен өлеңде ұлттық мүдеге қатысты азаматтығын астарлы сыр бардай. Сәкен өмір сүрген соқпағы мол кезеңде дос пен жауды ажырату қиын болды. Оқырманға достың досын ғана тауып, сырыңды ақтар деген ой салып, ескерту жасағандай көрінеді. Себебі ақын айтқан достық, адалдық сынды адами құндылықтар әлеуметтік және рухани өмірдің қажеттілігінен туындаған. Ақын уақытша достарды жем таусылса жалт беретін тауыққа теңеп, сезім мен лирикаға азаматтық үн қосады. Дос сатқындығын Сәкен ғана емес, Махамбеттей алыптар да бастан кешірген. Махамбетке сатқындық жасаған ықылас сынды алдамшы достар қазіргі уақытта да кездеседі. Атқарған қызметің, лауазымың, қолыңда қаржың болса, амал достардың айналшықтайтыны шындық. Дегенмен, адам үшін құнды байлық достық. Адал достар қазіргі таңда жоқ деп айталмаймыз. Себебі өмірдің өзі достықтан тұрады. Оған тарих беттеріндегі ұлылар Абай мен Михаэлис, Шоқан мен Достоевский, Мағжан мен Максим Горький, Мұхтар Әуезов пен Қаныш Сәтбаев, Бейімбет жау болса, мен де жаумын деп досына сенім білдірген Ғабит Мүсірепов, Шыңғыс Айтматов пен Мұхтар Шахановтардың риясыз достықтары куә. Сандығышының пердели де пернелі болуының жауабы осында. Келесі тапсырмамызды бастамас бұрын автор бейнесі туралы анықтаманы еске түсіріп алайық. Автор бейнесі әдеби шығармадағы жазушының өз тұлғасын көру қалпы. Әр жанрда автор бейнесі әр түрлі дәрежеде, әр қырынан көрінеді. Эпикалық шығармаларда автор оқиғаны баяндаушы болады. Ал драмалық шығармада автор оқиғаның даму барысынан мүлде сырт тұрады. Поэзиялық шығармаларда ақының ішкі сыры, сезімі, толғанысы, яғни жеке авторлық тәжірибесі басқа жанрлар қарағанда айқын анық көрінеді. Ендеше келесі тапсырмамыз ақын бейнесінің өлең идеясымен байланыстылығын анықтаңыздар. Өлеңдегі автор бейнесі туралы өз ойыңды білдіресіз, себебін ашып, шығарма арқылы дәлелдейсіздер. Сонымен қатар қорытынды шешім шығарасыздар. Ендеше оқушылар, іске сәт. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын болса, экрандағы нұсқаға назар аударыңыздар. Менің пікірімше, автор жанама, жағымсыз достарды қаламайды. Адамның асыл қасиеттері шын достыққа жеткізетінін жырлай келе, адал достыққа үндейді. Автор дос көңілін шындағы қоймаға, алтын сарайға теңейді. Алтын сарай шын достыққа нағыз дос қана ие болады дегені. Сұлу пернелер адам бойындағы жақсы, жағымды қасиеттері. Қортындылай келе, өмір, достық туралы терең толғанған автордың жаны таза, ешкімге қиянаты жоқ екені анық. Адалдық, ар-ұждан, достық қасиеттерді құнды байлық санайтын ақынның өзі қымбат қазына, биік шын, сырлы перне. Сәкеннің өлеңдерінің сыры да, сыны да осында жатыр. Сабағымызды қорытындылай келе, шығармадағы көтерілген мәселелерді өмірмен байланыстырып, ұлттық мүдде тұрғысынан аштық. Автор бейнесінің шығарма идеясымен байланысын айқындадық. Оқушылар, осымен сабағымыз аяқталды. Келесі білім алаңында жүздескенше.
Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы кеңістіктегі параллелдік және перпендикулярлық қайталау сабағы. Бүгінгі сабақта сіздер кеңістіктегі түзулердің, түзу мен жазықтықтың орналасу жағдайларын қайталайсыз. Кеңістіктегі параллель түзу мен жазықтықтың, перпендикуляр түзу мен жазықтықтың, параллель, перпендикуляр жазықтықтардың қасиетіне есептер шығарасыз. Кеңістіктегі түзулердің орналасу жағдайларын қарастырайық. Бірінші, бір жазықтықта жататын және қиылыспайтын екі түзу параллель түзулер деп аталады. Кеңістікте бір жазықтықта жатпайтын екі түзу айқас түзулер деп аталады. Бір ғана ортақ нүктесі бар екі түзу қиылысатын түзулер деп аталады. Тік бұрышасап қиылысатын түзулер перпендикуляр түзулер деп аталады. Енді мына суретке назар аударатын болсаңыздар, АБ, СБР, ДБР түзулер, параллель түзулер. Немесе АБ, ДЦ түзулер де параллель түзулер. Өйткені олар бір жазықтықта жатады. Ал БЦ және ДДБР түзулері олар айқас түзулер. Сонымен қатар СД, ССБР, немесе БЦ, ДДБР түзулері перпендикуляр түзулер. Енді кеңістіктегі түзу мен жазықтықтың орналасуын қарастырайық. Бірінші, түзу жазықтықта жатады. Суретке назар аударсаңыздар, альфа жазықтығы берілген, А түзуі ол жазықтықта жатыр. Келесі жағдай, түзу мен жазықтықтың ортақ нүктесі жоқ, яғни параллель. Суретте А түзуі альфа жазықтығына параллель. Келесі жағдай, түзу мен жазықтықтың ортақ бір ғана нүктесі бар, яғни олар қиылысады. А түзуі альфа жазықтығымен бір нүктеде қиылысып жатыр. Енді кеңістіктегі жазықтықтардың орналасуын қарастырайық. Жазықтықтардың ортақ түзуі бар, яғни олар қиылысады. Альфа және бета жазықтықтары түзу бойымен қиылысып жатыр. Келесі, жазықтықтардың ортақ түзуі жоқ, яғни параллель. Альфа және бета жазықтықтары параллель. Енді негізгі теоремаларға тоқталып кетейік. Бірінші теорема. Үшінші түзуге параллель екі түзу өзара параллель болады. Мысалы, суретте Б түзуі А түзуіне параллель, Б түзуі С түзуіне параллель. Сонда А және С түзулері өзара параллель болады. Келесі екінші теорема. Айқас түзулердің белгісі. Егер бір түзу жазықтықта жатса, екінші түзу осы жазықтықты бірінші түзуге тиісті емес нүктеде қиып өтетін болса, онда бұл түзулер айқас болады. Мысалы, суретте альфа жазықтығы берілген, Б түзуі альфа жазықтығында жатыр, С нүктесі де альфа жазықтығына тиісті, бірақ ол Б түзуіне тиісті емес. Ал С түзуі альфа жазықтығын С нүктесінде қиып өтеді. Сол кезде Б және С түзулері айқас болады. Келесі теорема – түзу мен жазықтықтың параллелдік белгісі. Егер берілген жазықтықта жатпайтын түзу, осы жазықтықтағы қандайда бір түзуге параллель болса, онда ол түзу жазықтықтың өзіне де параллель болады. Суретке назар аударсақ, альфа жазықтығы берілген, ол жазықтықта жатпайтын Б түзуі берілген. Ал А түзуі альфа жазықтығында жатады. Б А-ға параллель болатын болса, онда Б түзуі альфа жазықтығына да параллель болады. Келесі теорема. Егер бір жазықтық екінші жазықтыққа параллель түзу арқылы өтсе, және ол жазықтықпен қиылысса, онда жазықтықтардың қиылысу түзуі бірінші түзуге параллель болады. Суретті қарайық. Бетті жазықтығы берілген, бетті жазықтығына параллель А түзуі берілген. Альфа жазықтығы осы А түзуі арқылы өтеді, және ол бетті жазықтығымен Б түзуінде қиылысады.
Сол кезде А және Б түзулері параллель болады. Келесі теорема. Екі жазықтықтың параллелдік белгісі. Егер бір жазықтықтағы қиылысқан екі түзу сәйкесінше екінші жазықтықтағы қиылысқан екі түзуге параллель болады болса, онда жазықтықтар бір-біріне параллель болады. Суретте альфа жазықтығында қиылысқан А және С түзулері берілген, бетта жазықтығында қиылысқан Д және Б түзулері берілген. А түзуі Б түзуіне параллель, С түзуі Д түзуіне параллель. Онда альфа және бетта жазықтықтары параллель болады. Келесі теорема – түзу мен жазықтықтың перпендикулярлық белгісі. Егер түзу жазықтықта жатқан қиылысқан екі түзуге перпендикуляр болса, онда ол жазықтықтың өзіне де перпендикуляр болады. Суретте бетта жазықтығында қиылысқан Б және С түзулері берілген. А түзуі Б түзуіне де перпендикуляр, С түзуіне де перпендикуляр. Олай болса, А түзуі бетта жазықтығына перпендикуляр болады. Келесі теорема – үш перпендикуляр туралы теорема. Егер жазықтықта жатқан түзу осы жазықтыққа жүргізілген көлбеудің проекциясына перпендикуляр болса, онда ол көлбеудің өзіне де перпендикуляр болады. Суретке назар аударсақ, альфа жазықтығы берілген, А, Б осы альфа жазықтығына жүргізілген көлбеу, ал Б, С осы көлбеудің альфа жазықтығында проекциясы, және С түзуі жүргізілген. Егер С түзуі Б, С кесінісіне перпендикуляр болатын болса, онда ол АБ көлбеуіне де перпендикуляр болады. Келесі теорема – екі жазықтықтың перпендикулярлығының белгісі. Егер екі жазықтықтың бірі екіншісіне перпендикуляр түзу арқылы өтсе, онда бұл жазықтықтар өзара перпендикуляр болады. Бетті жазықтығы берілген, А түзуі бетті жазықтығына перпендикуляр түзу. Егер альфа жазықтығы осы А түзуі арқылы өтетін болса, онда альфа және бетті жазықтықтары перпендикуляр болады. Мынадай тапсырмалар қарастырайық. Бірінші, Б нүктесі асы кесіндісінің ортасы. А, Б, С нүктелері арқылы өтетін параллель түзулер, альфа жазықтығын сәйкесінше А1, Б1, С1 нүктелерінде қиып өтеді. А, А1-дің ұзындығы 5 см, С, С1-дің ұзындығы 9 см болатын болса, Б, Б1-дің ұзындығын табыңыз. Мұндағы асы кесіндісі мен альфа жазықтығының ортақ нүктелері жоқ. Алдымен суретін салайық. Асы кесіндісі берілген, Б оның ортасы. Альфа жазықтығын А1, Б1, С1 нүктелерінде қиып өтетін параллель А1, Б1 және С1 түзулері жүргізілген. Енді бізде пайда болған А1, А, С, С1 төрт бұрышы трапеция болады. Өйткені оның екі қабырғасы параллель, яғни А1, А және С1, С параллель. Енді Б нүктесі асы кесіндісінің ортасы болғандықтан, және Б, Б1, А, А1 мен С, С1-ге параллель болғандықтан, Б, Б1 бұл трапецияның ортасызығы болады. Енді ортасызықтың қасиеті бойынша ол екі табанның ұзындықтарының қосындысының жартысына тең. Сонда Б, Б1 тең А, А1 қосылған С, С1 бөлінген 2. Сонда Б, Б1 тең 5 қосылған 9 бөлінген 2. Тең болады 7 сантиметр. Жауабы Б, Б1-дің ұзындығы 7 сантиметр. Енді мынадай тапсырманы қарастырайық. Берілгені А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1 кубының Д, С1 түзуі А, Б, А1 жазықтығына параллель болатын дәлелдеңіз. Суретке назар аударсақ, бізде куб берілген Д, С1 түзуін А, Б, А1 жазықтығына параллель болатын дәлелдеуіміз керек. А, Б, А1 жазықтығын альфа жазықтығы деп алайық. Енді А, Б1, С1, Д төрт бұрышын қарастырсақ, ол параллелограмм болады. Өйткені оның қарама-қарсы қабырғалары тең. Ал параллелограммның қарама-қарсы қабырғалары параллель болады.
Демек, D-сыбір A-бірге параллел. Ал A-бір ол альфа жазықтығында жатыр. Енді жоғарда айтылып кеткен үшінші теорема бойынша, егер жазықтыққа тиістемес түзу, сол жазықтықтағы бір кезгеген түзуге параллел болатын болса, онда ол жазықтықтың өзіне де параллел болады. Демек, D-сыбір альфа жазықтығына параллел болады. Яғни, D-сыбір A-бір жазықтығына параллел болатын дәлелдедік. Енді мынадай тапсырманы қарайық. N нүктесі арқылы ABCD тік төртбұрыш жазықтығына NB перпендикуляры жүргізілген. AD 7-ге тең, NA 24-ке тең екені белгілі болса, N-ді кесінісінің ұзындығын табыңыз. Бірінші суретіне назар аударайық. ABCD тік төртбұрышы берілген, NB перпендикуляры жүргізілген. AD-ның ұзындығы 7-ге тең, яғни NA-ның ұзындығы 24-ге тең. Бізге N-ді табу керек. Енді ABCD тік төртбұрыш болғандықтан AB мен AD перпендикуляр болады. NB бізде жүргізілген перпендикуляр, NA көлбеу, ал AB көлбеудің проекциясы. AD проекция АБ-ға перпендикуляр. Демек, үш перпендикуляр туралы теорема бойынша ол көлбеуге де перпендикуляр болады. Демек, NAD үш бұрышы тік бұрышты үш бұрыш. Ал тік бұрышты үш бұрыштың екі қатетінің ұзындығы бізде берілген. Гипотенузасының ұзындығын табу үшін Пифагор теоремасын қолданамыз. N-дінің квадраты NA-ның квадраты қосылған AD-ның квадраты. Сонда N-дінің квадраты тең 24-тің квадраты 576, 7-нің квадраты 49, қосындысы 625. Сонда N-дінің квадраты 625-ке тең. Демек, N-ді 25-ке тең. Жауабы 25-ке тең. Мына тапсырманы қарастырайық. ABCD, A1, B1, C1, D1 кубының қыры 2-ге тең. Б1 төбесінен асы дүзуіне дейінгі қашықтықты табу керек. Алдымен біздер ол қашықтықтың қай жер болатынын анықтауымыз керек. АБ1, ББ1С және АЦ кесінділерін жүргізейік. Сол кезде ол үшеуі де кубтың жақтарының диагональдары. Ал кубтың қырлары тең болғандықтан оның жақтарының диагональдары да тең болады. Демек, А, Б, Б, С үш бұрышы тең қабырғалы үш бұрыш. Сонда бізге керек қашықтық ол Б1 төбесінен АЦ-ға дейінгі жүргізілген қашықтық, яғни Б1H биіктігі деген сөз. Енді бұның ұзындығын табу үшін алдымен А, Б1-дің ұзындығын табайық. Пифагор теоремасы бойынша А, Б1-дің ұзындығы екі катеттің квадраттарының қосындысының түбіріне тең. Демек, 2-нің квадраты қосылған 2-нің квадраты, ол түбірдің астынан алсақ, 2 түбір асты 2-ге тең. АБ1 2 түбір асты 2-ге тең. Енді АБ1H үш бұрышын қарастырайық. Ол да тік бұрышты үш бұрыш болғандықтан, бізде АБ1 гипотенузасының ұзындығы бар, АH катетінің ұзындығы, ол АЦ-ның жартысы, яғни 2 түбір асты 2-нің жартысы, ол түбір асты 2. Сонда Б1H-ты табу үшін АБ1-дің квадратынан АH-тың квадратын азайтамыз, және түбірдің астын аламыз. 2 түбір асты 2-нің квадраты 8, түбір асты 2-нің квадраты 2, екеуінің айырмасы 6-ға тең. Сонда Б1H-тың ұзындығы түбір асты 6-ға тең. Сонымен, оқушылар, біздер бүгінгі сабақта кеңістіктегі түзулердің орналасу жағдайлары, параллель, перпендикуляр жазықтықтардың қасиеттеріне тоқталдық. Және оларға есептер шығардық. Сонымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі білім алаңында жүздескенше сау болыңыздар.
Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы Қазақстанда көшпелі мал шаруашылығы және егіншіліктің дамуы. Бүгінгі сабақта тіршілікті қамтамасыз ету жүйесімен танысасыз. Табиғат пен географияның тіршілікті қамтамасыз ету жүйесінің қалыптасуына қалай әсер еткенін талдайсыз. Қазақстан халқының тіршілікті қамтамасыз ету жүйесінің қалыптасуы мен дамуына қандай факторлар әсер еткендігін бағалайсыз. Қазақтардың көшпелі шаруашылықтары туралы білесіз. Көшіп-қонудың өндірістік циклін ұғынасыз. Көшпелілердегі егіншілікті бағалайсыз. Тіршілікті қамтамасыз ету жүйесі дегеніміз не? Тіршілікті қамтамасыз ету жүйесі дегеніміз адам мен қоғамның негізгі қажеттіліктерін қанағаттандыру үдерісінде тіршілік ету ортасына бейімделу тетігі. Яғни бейімделу. Бейімделу үшін бізге не қажет? Әрине, ең керекті қажеттіліктер қанағаттандырылуы тиіс. Ол қандай қажеттіліктер? Қауіпсіздікке деген, киім-кешек, азық-түлік, тұрғын үй немесе баспанаға деген қажеттіліктер. Қоғам өмірі және адам өмірі осы қажеттіліктерді қамтамасыз ету, қанағаттандырумен тығыз байланысты. Тіршілікті қамтамасыз етудің жолға қойылған жүйесі адамға табиғатпен үйлесе өмір сүруге мүмкіндік береді. Ал керісінше болған жағдайда үйлесімділікті бұзады, дағдарыс тудырады екен. Тіршілікті қамтамасыз етудің жолға қойылған жүйесі қоғамның мәдени даму дәрежесін көрсетеді және әр елде әр түрлі дәрежеде өтеді екен. Табиғи, географиялық факторлар және тіршілікті қамтамасыз ету жүйесіне қандай әсері бар? Әрине, тіршілікті қамтамасыз ету жүйесі климатқа және ландшафтпен тығыз байланыста екен. Адамдардың алғашқы эволюциясы Африкада пайда болды. Отты қолдану, тас еңбек құралдарын жетілдіру, тағы басқа жетістіктер арқылы адамдар субтропиктік қоңыржай белдеулерді бағындырды. Жаңа жерлерге бейімделе отырып, өзіндік жүйелері бар мәдениеттер қалыптастырды. Міне осылайша балықшылардың отырықшы мәдениеттері, отырықшы егінші мәдениет пайда болды. Неолиттік төңкерістен кейін аңшылар малшыларға, терімшілер егіншілерге айналғаны бізге тарихтан белгілі. Еуразиялық далалық аймақтардағы қуаңшылық көшпелі мал шаруашылығының дамуына алып келді. Міне осылайша табиғи географиялық фактор адамдардың тіршілікті қамтамасыз ету жүйесіне әсер етті. Қазақстан аумағында тіршілікті қамтамасыз ету жүйесі қалай қалыптасты және қалай дамыды? Ерте палеолит дәуірінің қоныстары Қазақстанда көптеп кездеседі. Олар көбінесе өзен жағалаулары, тұщы су көздерінің аймақтарында қоныстанған. Ерте палеолитте адамдар ірі аңдарды қаумалап, қуу әдісі арқылы аулаған. Осылай қалыптасқан жүйені мұз басу дәуірі бұзды. Міне адамдарға отқа деген, жылуға деген, киімге деген, баспанаға деген жаңа қажеттіліктер туындады. Мұз басу дәуірінде солтүстік Қазақстан аймағын тундра аймағына кірді де орталық Қазақстанда өзендер тартылып қалды. Мезолит дәуірі. Мұз басу дәуірінде ірі аңдар қырылып қалған болатын. Мезолит дәуірінде сондықтан да садақ пен жебе пайда болды. Себебі жылдам жүгіретін аңдарды аулау қажеттілігі туындады. Дегенмен де жабайы жануарлардың, тебіндеп жайылатын жануарлардың көптігі, яғни бизон, құлан, бөкен сияқты аңдарды қуып, қаумалап, аңду әдісі сақталып қалды. Неолит дәуірінде тас өңдеу техникасы дамыды. Адамдар тастан балталар, кетпендер жасай бастады. Неолит дәуірі бізге неолиттік төңкеріспен белгілі. Яғни өнім өндіретін шаруашылық пайда болды.
Бірақ Қазақстанның басқа жерлерден айырмашылығы өнім өндіретін шаруашылық емес, тұтынушы шаруашылықтың сақталып қалуында. Неліктен? Осы жерде әрине неліктен деген сұрақ туады. Себебі Қазақ даласында көптеген жабайы аң жануарлардың, құстардың, яғни табиғи қорлардың мол болуында. Қола дәуірінде мал шаруашылығы үздіксіз даму үдерісінен өтті. Бақташылық шаруашылық енді жайылымға жайып бағу шаруашылығымен алмасты. Міне әрине бұл үдеріс көшпелі мал шаруашылығының пайда болуына алып келді. Көшпелі мал шаруашылығының шашыраңқылығы. Көшпелі мал шаруашылығының шашыраңқылығы көшпелілер мен олардың малының көшіп қонатын аумағында шашырап орналасуы. Я, әрине, шашырап орналасуы. Шашырап орналасуына не себеп болды? Өсімдіктің жұтаңдығы, жайып бағу үшін жайылымға қажеттілік, өсімдіктердің жыл маусымдарына байланысты өсуі, су қорының аздығы. Шоғырландырып бағуға кедергі факторлар. Олар қандай факторлар? Әрине, экологиялық, әлеуметтік. Экологиялық ол жот, індеттер. Ал әлеуметтік мүлік бөлу, мал бақтыру, қалың мал төлеу, той мерекелер, қонақ жай, салттар. Ал енді көшпелілердің тіршілікті қамтамасыз ету үшін бірігу процесі қалай жүрді? Малды бөліп жайу үшін, күзету, төлге күтім жасау үшін, төлдету үшін біріккен екен. Және де құдық қазу үшін де көшпелілер бірігіп қазған екен. Қазақтардың көшпелі қауымы мал шаруашылығының саласындағы еңбек бірлестігі қағидасына негізделген көшпелілердің ұйымы. Ең қоғамның кіші ұяшығы ол үй деп есептейтін болсақ, үй әкеден, анадан, баладан тұрады. Және өзінің шағын шаруашылығы болады. Бірақ ол шаруашылықты көшпелі қауымда бір өзі өнім өндіре алмайды. Сондықтан да ең басты өндіруші көшпелі қауым болады. Еңбек бірлестігі қағидасы бойынша құрылған әлеуметтік құрылым ауылға бірігеді. Қауымның аса маңызды белгілері жерге қауымдық меншік, қауым мүшелерінің ғана қауымдық жерге бағуға құқығы болды дағы, ал қауым мүшелері ол құқықты қорғады. Қыста қауымдағы адамдар саны аз болды. Себебі қой отары 400-600 бастан тұрды. Көктемде отарлар 60-70 бас болатындай ұсақ топтарға бөлінді. Жайлауда қауым үлкейіп, қыстағы екі ауыл бірігеді. Себебі азық түліктің жеткілікті болуында. Көшпелілердің патронимиялық үйімі. Патронимия – туыстық бірлестік түрі. Шежірелік қағидаға негізделеді. Көшпелілердің әлеуметтік мәртебесі оның қандай патронимиясының дәрежесімен анықталады. Шежіре сатылық сипатқа ие болады. Үлкен, кіші, негізгі, екінші болып бөлінеді. Көшпелі қоғамның аса маңызды белгісі көп сатылы патронимиялық ру тайпалық ұйым болып табылады. Көшпелілердегі патронимиялық ұйымның басым болу себебі екі себебі бар екен. Меншікке мұрагерлік және табиғи циклдар мен көшіп-қону бағыттарын және ол туралы ақпараттарды тек қана ата-бабасы мұраға қалдырып отырған екен. Көшпелі қоғамның шезіресі экзогамиясы, яғни ру үшінде некелік қатынастарға тыйым салынады деген сөз, шек қойылған ең төменгі буындары 7-13 ұрпақ, ал арғы тегі тайпа шежіре, миф, аңыз түрінде айтылады екен. Шағын патронимі туыстық, біріккен бірнеше отбасы 2-4 ұрпақ, ал ірі патронимия рулық топтардан құралады екен. Оқушылар, тапсырмаға назар аударыңыздар. Бірінші тапсырма.
Сөйлемді жалғастырыңыз. Ал енді оқушылар, жауабына назар аударайық. Тіршілікті қамтамасыз ету жүйесі дегеніміз, адам мен қоғамның негізгі қажеттіліктерін қанағаттандыру үдерісінде тіршілік ету ортасына бейімделу тетігі. Адамның тіршілік ортасына бейімделу үшін рухани, материалдық қажеттіліктер қанағаттандырылуы тиіс. Адамның тіршілік ету ортасына бейімделу үшін рухани материалдық қажеттіліктер қанағаттандырылуы тиіс. Қоғам өмірі тіршілік қамтамасыз ету жүйесін ұйымдастыру шеберлігіне байланысты. Тіршілікті қамтамасыз етудің жолға қойылған жүйесі адамға табиғатпен үйлесе өмір сүруге мүмкіндік береді. Тіршілік үшін қажетті заттардың тапшылығы үйлесімділікті бұзады, дағдарыс тудырады. Адам эволюциясы Африкада пайда болды. Отты қолдану, тас еңбек құралдарын жетілдіру арқылы субтропиктік қоңыржай белдеулерді бағындырды. Екінші тапсырмаға назар аударыңыздар. Қазақстан аумағында тіршілікті қамтамасыз ету жүйесінің қалыптасуы мен даму кезеңдеріне мысал келтіріңіз. Оқушылар, жауапқа назар аударайық. Палеолит. Қоныстар негізінен өзен су жағасында болды, ірі аңдар аулады. Мезолит. Аңшылар садақ, жебе жасады. Жабайы аңдар іздеп солтүстікке жылжыды. Сарыарқа, бетпақдалада аң аулады. Қола дәуірі. Құрғақ климатқа бейімделе отырып, өндіруші экономикаға көшті. Тұрақты қоныстар пайда болды. Неолит. Өнім өндіретін шаруашылық пайда болды. Табиғи қорлар жеткілікті болуына байланысты, негізінен тұтынушы шаруашылық басым болды. Үшінші тапсырмаға назар аударайық. Оқушылар, үшінші тапсырмаға назар аударайық. Шаруашылықтың шашыраңқы ұйымдастырылуын 4 себебін анықтаңыз. Жауабы. Шаруашылықтың шашыраңқы ұйымдастырылуының себептері өсімдіктің жұтаңдығы, жайып бағу үшін жайылымға қажеттілік, өсімдіктердің жыл маусымдарына байланысты өсуі, су қорының аздығы. Қортындылай келе, көшпелілерде мал шаруашылығының қалыптасуы мен дамуы тіршілікті ұйымдастыру жүйесінің жоғары дәрежеде болғандығының көрінісі екенін талқыладық, ұқтық, талдадық. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме оқушылар? Сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабақтың тақырыбы – экономика және экономикалық жүйелердің типтері. Өздеріңізде байқап отырған боларсыздар, қолдарыңыздағы оқулық тарихты жаңа көзқарас тұрғыстан қарастырады. Экономика, философия,
құқық сияқты пәндердің соңғы жаңалықтарын оқып, талдайтын боламыз. Бүгінгі сабақта экономика және экономикалық жүйе ұғымдарымен танысасыздар. Мемлекеттердің экономикалық даму ерекшеліктерін талдайсыз. Экономикалық жүйе тарихи типтерінің белгілерін анықтайсыз. Экономика. Экономика – ойкыс, үй және номыз заң жүргізу тәртібі, яғни үйді жүргізу немесе шаруашылықты жүргізу тәртібі деген гректің екі сөзінен құралған екен. Бүгінде, яғни бүгінгі таңда экономика сөзі қандай мағынаға ие екен? Бағаны даму, тенденциялары, өндіріс, жұмыссыздық, шектелген өндірістік ресурстарды пайдалану, өндіру, бөлу деген мағына береді екен. Шектелген өндірістік ресурстар дегеніміз не? Жер, еңбек құралдары, білім. Жер неге шектелген өндірістік құралдарына жатады деп ойлайсыздар? Себебі жер өзінің қазба байлықтарымен қоса шектеулі өндірістік ресурстарға жатады екен. Қандай да бір байлыққа толы кеніш болса да, оның таусылатыны белгілі. Сондықтан да жер шектелген өндірістік ресурстарға жатады екен. Өнім өндіруді ұйымдастыру және тұтыну. Қаржы, ақша, капитал деген мағыналарды береді екен. Экономиканың даму теориясы. Экономика ғылымының бастауы ежелгі ойшылдардың еңбектерінен, ілімдерінен көрініс тапты. Мысалы, үнділік ману заңдарында билік пен бағыныштылық қарым-қатынастары және өндірістік еңбек бөлінісі болғандығын жазған. Ал енді экономика терминін алғаш ғылымға енгізген кім екен? Экономика терминін Ксенофонт және грек ойшылы Аристотель ғылымға енгізген екен. Аристотель экономика және хримантистика деп екіге бөліп қарастырған екен. Бізге экономика түсінікті, ал хримантистика дегеніміз ақша жасау өнері деген мағынаны білдіреді екен. Экономикалық теорияның қалыптасуы. Естеріңізде болса, біз 7-ші сыныпта капиталдың қорлануы туралы өткен болатынбыз. Яғни, тауар, ақша, тауар формуласы қызмет еткен кезде құн болмайды екен. Ал ақша, тауар, ақша формуласы қызмет еткен кезде капитал қорланады екен. Сауда саласында алғашқы капиталдың пайда болуы меркантилизм ілімі байлықтың болуымен сипатталады. Ал байлық ақшамен есептелгендіктен ақшалы деген мағынаны білдіреді екен. Экономиканың даму теориясы. Экономика ғылымының ары қарай дамуы Адам Смит пен Давид Рикардоның еңбектерінен көрініс тапты. Халықтардың баю себептері мен табиғаты туралы зерттеу кітабында Адам Смит экономика ілімін бір жүйеге келтірді. Ал Давид Рикардо болса, саяси экономика мен салық салу бастаулары атты еңбегінде тауарлардың құнында жұмысшылардың еңбегі бар екенін анықтап көрсетті. Карл Маркс Адам Смит пен Давид Рикардоның еңбектеріне сүйене отырып, 19-шы ғасырда капитализмнің даму заңдарын, тауарға салынған еңбектің сипатын, қосалқы құн туралы ілім капитализмнің формация ретінде тарихқа келу ретін қарастырды. Экономикалық жүйе түрлері. Экономикалық жүйе түрлері дәстүрлі, нарықтық, аралас, жоспарлы болып төрт түрге бөлінеді екен. Кеше экономикалық жүйенің түрлеріне жеке-жеке тоқталып өтейік. Дәстүрлі экономика негізі. Дәстүрлі экономика жалпы қауымдық меншікке, натуралды шаруашылыққа, ұсақ тауар өндірісіне негізделген.
және ол табиғатқа тәуелді. Міне осыдан экономиканың, дәстүрлі экономиканың кемшіліктері шығады. Экономика алғашқы қолөнер мен ауыл шаруашылығының даму сатысында болды, ең қарапайым еңбек құралдарын қолданды, индустрия мүлдем болмады. Нарықтық экономика немесе капиталистік. Нарықтық экономиканың белгілері жеке меншік, еркін кәсіпкерлік, билік шашыранды нарықтағы субъектілер бір-бірінің мүддесіне нұқсан келтірмейді. Сұраныс пен тапсырысқа байланысты еркін баға. Мемлекет экономикалық ретке келтіру үдерісіне араласпайды. Таңдау еркіндігі мен бәсекелестік. Нарықтық экономиканың кемшіліктері қандай екен? Кемшіліктері қартайғанда, науқастанғанда немесе және жұмыссыз қалғанда азаматтардың қорғаусыз қалуында екен. Және мемлекеттің экономикалық өміріне араласа алмауы еркін бәсекелестіктің болмауында екен. Келесі экономиканың түрі жоспарлы экономика немесе социалистік экономика. Социалистік экономиканың белгілері ресурстар директивті жоспарлау жолымен бөлінеді. Негізгі өндіріс құралдары мемлекет меншігінде болады. Енді басымдылығына көшетін болсақ, басымдылығы ең аз мөлшердегі әлеуметтік кепілдіктерді қамтамасыз етеді екен. Кемшіліктері бәсекелестіктің болмауы, ресурстарды тиімсіз пайдалану, экономика әлемдік техникалық прогрестерден шектеледі. Аралас экономика. Аралас экономика белгілері нарықтық бәсекелестік, жеке және мемлекеттік сектор, корпоративтік және мемлекеттік реттеуді үйлестіреді, жеке меншіктің алуан түрлілігіне сүйенеді. Ерекшелігі. Аралас экономиканың жеке ұлттық үлгілерінің болуы. Мысалы, Америка Құрама Штаттары, Ұлыбритания, Германия, Францияның ұлттық шаруашылықтарын атап өтуге болады. Капитализмнен айырмашылығын қарастыратын болсақ, ірі жеке акционерлік меншік. Міне нарықтық жүйенің төрт түрінде қарастырдық. Ендеше тапсырмаға назар аударыңыздар. Бірінші тапсырма. Төменде берілген ақпараттардың дұрыс бұрыстығын анықтап қараңыздар. Жауабына назар аударайық, балалар. Экономика 18-ші ғасырда ғылым ретінде қалыптасты. Дұрыс. Нарықтық экономиканың басты ерекшелігі меншіктің, мемлекеттің бақылауында болуы. Бұрыс. Нарықтық экономиканың басты ерекшелігі меншікке, мемлекеттің араласпауында. Үшінші, меркантилді деген сөз ақшалы деген мағына береді. Дұрыс. Аралас экономикаға ақыш, Ұлыбритания, Франция, Германия ұлттық шаруашылығын жатқызуға болады. Дұрыс айтасыз. Бесінші, аралас экономика үлгісіне КСРО-дағы жес кезеңін жатқызуға болады. Дұрыс айтасыз. Екінші тапсырмаға назар аударыңыздар. Экономикалық жүйенің түрлерін сипаттаңыз. Түрлері: дәстүрлі, нарықтық, жоспарлы,
аралас экономика. Сипатты белгілерін анықтай қойыңыздар. Жауабы. Дәстүрлі немесе аграрлық экономика. Экономика алғашқы қолөнер мен ауыл шаруашылығының даму сатысында болды. Ең қарапайым еңбек құралдары қолданылды. Индустрия мүлдем болмады. Екінші. Нарықтық экономика. Жеке меншік еркін кәсіпкерлік. Сұраныс пен тапсырысқа байланысты еркін баға. Таңдау еркіндігі мен бәсекелестік. Билік шашыранды нарықтағы субъектілер бір-бірінің мүддесіне нұқсан келтірмейді. Мемлекет экономикалық ретке келтіру үдерісіне араласпайды. Үшінші, жоспарлы социалистік экономика. Ресурстар директивті жоспарлау жолымен бөлінеді. Негізгі өндіріс құралдары мемлекет меншігінде болады. Экономиканың араластыры. Нарықтық, бәсекелестік, жеке және мемлекеттік сектор, корпоративтік және мемлекеттік реттеуді үйлестіреді, жеке меншіктің алуан түрлігіне сүйенеді. Сабағымызды қорытындылай келе, экономика термині гректің ойкос, үй және номос, заң жүргізу тәртібі, яғни үйді жүргізу, немесе шаруашылықты жүргізу деген екі сөзінен құралған екенін байқадық. Және ғылымға экономия сөзін терминін Ксенофон пен Аристотель енгізген екен. Ғылым ретінде 18-ші ғасырда қалыптасыпты дағы, оның түрлері дәстүрлі экономика, нарықтық, жоспарлы, аралас болып бөлінеді екен. Құрметті оқушылар, еліміздің бай және қуатты болу үшін экономика терминін және бүгінгі сабақтан алған ақпараттарды тиімді қолданады деген үміттемін. Сау болыңыздар!